сәлеметсіздер ме? Мен Талдықорған жоғары политехникалық колледжінің бизнес үшін IT шешім кафедрасының арнайы пәндер оқытушысы Құсайынова Дария Кемелбай қызымын. Пәніміз жоғары деңгейлі программалау деп аталады. Бүгінгі біздің сабағымыздың тақырыбы тіл алфавиті және бағдарлама құрамы деп аталады. Сабағымыздың мақсаты білім алушыларды бағдарламаның тіл алфавитімен таныстыру, математикалық функцияларды бағдарлама тіліне аударып үйрету, тапсырмалар орындау арқылы алған білімдерін жетілдіру. Нәтижесінде білім алушылар C# бағдарламалау тілінің құрамын, операция түрлерін, қолданылатын таңбаларды, математикалық функцияларды бағдарлама тіліне аударуды біледі. Тіл алфавиті. C# бағдарламалау тілінде сөздер, лексемдер, сөз тіркестер, өрнектер, ал сөйлемдер операторлар деп аталады. Лексемдер символдардан, өрнектер лексемдер мен символдардан, ал операторлар символдардан, өрнектерден және лексемдерден тұрады. C# бағдарламалау тілінде лексема өзіндік аты бар тілдің минималды бірлігі, лексема құрамына идентификаторлар, кілттік сөздер, операция таңбалары, ажыратқыштар және де литералдар, константалар кіреді. C# бағдарламасында қолданылатын белгілер, бағдарлама құрған кезде біз әрқашанда латын әріптерінің бас және кіші әріптерін қолданамыз. Сонымен қатар бағдарламада 0-ден 9-ға дейінгі араб цифрларын, арнайы өрнектерге келесі таңбаларды қолданамыз. Ол бізде тік жақша, жүйелік жақша, жаңағы нүкте, өтір, жай жақша, сонымен қатар қосу, алу, бөлінді, көбейту жаңағы таңбаларын қолданамыз. Және де айыру символдары, бос орын, пробел болып табылады, табуляция символдарын, жаңа жолға көшу таңбасын қолданамыз. Сонымен қатар C# бағдарламалау тілінің құрамына келесі идентификатор, кілттік сөздер, операция таңбалары кіреді. Идентификатор дегеніміз программалық объектінің атауы. Кілттік сөздер бізде компилятор үшін арнайы мәні бар қордағы резервтегі идентификаторлар. Операция таңбалары оперант пен іс-әрекет атқару үшін қолданылатын бір немесе бірнеше символдар болып табылады. Мысалы айтатын болсақ, идентификатор, мына берілген сөздер, атаулар бізде идентификаторға жатады. Кез келген программаның атауын біз латын жаңағы тілінде жазсақ болады. Ол белгілі бір сөздерден тұрады. Мысалы бағасы, word, сонымен қатар символдарды да қолдансаңыздар болады. Аты, они деген сияқты. Келесі бізде кілттік сөздерге жаңағы сіздерге тізімін айта кетейін. Сіздерге кестеде бірнеше кілттік сөздер көрсетілген. Бұл кілттік сөздер резервтегі сөздер. Бұл сөздерді көбінесе бағдарламада қолданамыз. Бұл сөздердің атауы өзгермейді. Жаңағы өзгермейтін сөздер болып табылады. Келесі бізде операция, бастапқыда айтып кеттім, әріптер, цифрлар, таңбалармен берілген символдардың барлығы осы операцияға кіреді. Сонымен қатар келесі құрамы C# бағдарламауына кіретін, ол бізде тұрақтылар және комментариялар. Тұрақтылар программа орындалу барысында өзгермейтін шамалар. Комментариялар компилятор үшін маңызы жоқ программаның бөлігі және программа мәтінін оқу ыңғайлы болу үшін қолданылады. Ол өзі арнайы белгілермен жаңағы белгіленеді. Ол екі слэш арқылы көріп отырсаңыздар және де жұлдызша, таяқша, ашу жабу арқылы жаңағы осындай белгілермен көрсетіледі. Енді жаңағы тұрақты деп айтып өттік. Бағдарламада кез келген жаңағы өрнекке бағдарлама құрған кезде арнайы жаңағы тұрақты шамалар болады. Мысалы пидің жаңағы тұрақты шамасы 3.14 жоқтап алған кезде кез келген жаңа математикалық тілде, физикада өзінің тұрақты шамалары болады. Сол тұрақтыларға біз const деген жаңағы кілттік сөзді қолданамыз. Келесі бізде жаңа комментарийлар. Бағдарлама құрған кезде жаңа сіздерге айтып өттім, екі слэш арқылы біз
бағдарламаның кез келген жаңағы бөлігін не анықтама беріп сипаттасақ болады. Бұл түсініктеме тұтынушыларға арналып жаңағы жазылады. Бұл түсініктемені сіздер бағдарламадан тастасаңыздар да болады. Берілген жаңағы программада көріп отырсаңыздар, үш жаңағы бізде комментарийлер берілген. Жаңағы бағдарлама басын форматтайық деп, негізгі программа жұмыс аяқталғаннан кейін интерклавишін күту деген. Келесі C-Sharp тілінің негізгі операциялары. Олары бізде 2 плюс плюсымыз бірге арттыру дегенді білдіреді сипаттамасы. Келесі операция минус 2 минусымыз бірге кеміту, сонымен қатар разрядтар бойынша терістеу белгілер, және де логикалық терістеу, арифметикалық терістеу, унарлық плюс, жадыны бөлу үшін new жаңағы операциясын міндетті түрде қолданамыз кілттік сөзін, сонымен қатар типті алу, type of жаңағы операциясын қолданамыз, тексерілетін код, check it, uncheck it, тексерілмейтін код, типті түрлендіру, type деген кілттік сөздермен белгіленеді. Енді жаңа сіздерге 2 плюс плюсті айтып өттік, яғни бірге арттыру және бірге кеміту. 2 плюс плюсіміз бізде инкремент деп аталады, және 2 минус бізде декремент деген операцияларымыз болып табылады. Қалдықты табу үшін процент операциясы орындалады. Бұл әртүрлі типтегі бүтін нақты қаржылық шамаларға қолданылады көбінесе. Енді осы операцияларға мысал келтіре кетейік. Мысалда көріп отырсыздар, жаңағы бірінші бағандарда көбінесе қысқаша түрде беріледі. Бұлардың барлығы программада көрсетіледі қысқаша түрде. Сіздерге жаңағы түсінікті болу үшін екінші бағанында жаңағы нақты түрі көрсетілген. Мысал айта кетсек, Z-тен Z++ деп программада жаңағы қысқаша беріледі. Оның жалпы мағынасы Z-тен Z+1 дегенді білдіреді. Яғни бір санға арттыру деген сөз. Мысалы, 4-ті беретін болсақ, Z-тің орнына 4-ті бір санға арттырсақ, ол бізде 5 болып табады. Сол сияқты K++, ол яғни бір санға арттырады. 5-іміз K-ның орнында 5 болса, яғни ол бізде 1 деген сияқты. Z-минус-минус. Ол бізде Z-тен Z-1-ді беріледі. Кез келген айнымалының орнында сан болуы мүмкін. Ол жаңағы сан, мысалы алатын болсақ, 5, я 5-тен минус 1-ді алсақ, ол бізде 4, яғни бір жаңағы санға кеміп отырады. A плюс тен B жазылуы A тен A плюс B деп толықтай жаңағы беріледі. A минус тен 4. B тен B минус 4 дегенді білдіреді. X көбейту тен Y дегеніміз, X тен X көбейтілу Y дегенді білдіреді. B процент 6 дегеніміз, B тен B процент 6 дегенді білдіреді. Көбінесе бұл жаңағы операцияларды біз неде бағдарламада қолданамыз. C-Sharp тілінде математикалық функциялар. C-Sharp тілінде математикалық функциялардың берілуі үшінші жаңағы бағанда көрсетілген. Сонымен қатар ол математикалық функциялардың C-Sharp тіліне аударылуы бірінші бағанда сіздерге көрсетілген. Көріп отырсаңыздар, жаңағы математикалық функциялардың алдыларында мәз деген жаңағы сөзі қолданылған. Бұл бізде мәз деп аталады. Көбінесе математикалық функцияларға қолданылады мәз деген әдіс. Және де осы әдісті сонымен қатар функцияларды біз бас әріппен жазып өтеміз. Математикалық түрде берілген бірінші функциямыз, ол бізде абсолюттік шама. C-Sharp тілінде мәз A, B, C, X деп беріледі. Arccosines. C-Sharp тілінде мәз A, cosines, X деп беріледі. Arccsinus X. Мәз A, sinus X. Арктангенс X мәз атан X. Косинус X мәз косинус X. Енді көріп отырсаңыздар,
әр функциядан кейін жақшаның ішінде айнымалылар берілген. Бұл x-тің орнына кез келген жаңағы айнымалылар болуы мүмкін. Айнымалылар дегеніміз мәндері өзгеріп отыратын шама. Ол яғни латын тілінің кез келген жаңағы әріптері болуы мүмкін. Келесі экспоненті x-іміз бізде мәз экспоненті x деп беріледі. Ондығы логарифм мәз лог 10 жақшаның ішіне x деп. Пи тұрақтымыз пи x деп. Кез келген санның дәрежесі по функциясы арқылы орындалады. По жаңағы айнымалымыз, одан кейін жаңағы дәрежеміз жазылады. Екінің орнында келесі бізде синус x. Синус x бізде C-sharp тілінде жазылуы син x деп беріледі. Түбір астындағы санымыз s көрді x. Тангенсіміз tan x деп беріледі. Енді осы математикалық функцияларды қолданып, келесі мысалды сіздерге көрсете кетейін. Яғни осы функциялардың C-sharp тілінде жазылуын, C-sharp тілінде аударылуын сіздерге көрсетейін. Математикалық функциялардың C-sharp тілінде жазылуын сіздерге көрсете кетейін. Y-тен A квадрат плюс B квадрат өрнегінің C-sharp тілінде жазылуы. Әрқашанда біз мәз әдісін қолданамыз. Мәз дегеніміз математикалық функцияларды қолданған кезде жаңағы пайдаланатын әдіс. Бұл жерде бізде по дегеніміз дәрежені білдіреді, санның дәрежесі. Мысалы а-ның квадраты немесе б-ның квадраты деген кезде. Келесі өрнек бізде y2x плюс 5. Бұл бізде экспоненті x дегенді білдіреді. Экспоненті x-іміз бізде функция болғандықтан математикалық мәз әдісін қолданамыз. Келесі бізде түбір астында a плюс b-ның b өрнегі. Бұл жерде біз қолданамыз түбір астында болғандықтан s көрді функциясын қолданамыз. S көрдінің алдына жаңағы мәз әдісі жазылады. Келесі бізде өрнек y-тен a плюс b-ның квадраты. А минус бұның квадраты. Квадрат болған кезде, квадрат қана емес, дәреже болған кезде әрқашанда по функциясын қолданамыз. Сонымен қатар синус x қосылған косинус x өрнегі бізде айнымалы жақшаға алынып жатады. Яғни айнымалы деп отырған бізде ол x. Енді бүгінгі сабағымызды толық меңгеру үшін келесі тапсырмаларды орындайық. Тапсырмалар бізде Learning Apps қосымшасында құрастырылған болатын. Бізде бірінші тапсырма C-sharp тілінде операциялар деп аталады. C-sharp тілінде операцияларды қолданып, келесі кестелерді толтырып өтейік. Мысал ретінде 1-2 бос орындарды толтырып кетейік. Енді бұл тапсырманың аяқтап болғаннан кейін жауабын тексеру үшін төменгі жағында жалаушаны белгілеу арқылы тапсырманың жауабын көруге болады. Көріп отырғандарыңызда екі ғана дұрыс жауабы жасылмен көрсетілген, қалғандары қызылмен көрсетілген. Енді бұл тапсырмаға тікелей қатынау жасау үшін сіздер ұялы телефондарыңыз арқылы QR кодты сканерлеп кірулеріңізге болады, тікелей қатынау жасауларыңызға. Немесе әр класста студенттердің логин парольдары көрсетілген, сол логин парольдары арқылы кірулеріңізге болады. Келесі тапсырма сәйкестендіру деп аталады. Көріп отырғандарыңыздай әр атауларға анықтамалар, әр жерде шашыраңқы орныққан көк түспен жаңағы сарғылт түсті бір-біріне біріктіру арқылы жаңағы анықтамаларды сәйкестендіруімізге болады. Мысал ретінде сіздерге біреуін көрсетейін.
көріп отырғандарыңыздай жаңағы екі анықтама мен атаулар бір-біріне сәйкес келмейді. Ары қарай тапсырманы жалғастырсақ болады. Басында атап өткенде бұл тапсырмаға қатынау үшін QR-кодты сканерлеуіміз керек, немесе әр жынығы студенттің өзінің жеке логин парольдары бар. Осы қосымшаға кіруге арналған. Үшінші тапсырма бізде тест орындау. Тест бізде математикалық функцияларға қатысты беріледі. Тесттің әр сұрағы бір балмен бағаланады. Тестті орындаған кезде міндетті түрде аты жөндеріңізді жазып өтіңіздер. Және тест орындамас бұрын сіздерге бастапқыда сілтеме әрқайсыларыңыз почталарыңызға жіберіледі. Сол арқылы тестті сіздер орындап шығасыздар. Енді балалар, бүгінгі сабағымызды қорытындылай келе, сіздерге сабаққа қатысты 3 тапсырма берілген болатын. Сол тапсырмаларды орындап болғаннан кейін сіздерге тиісті бағаларыңыз қойылады. Сіздер бүгінгі сабақты толық меңгерді деген ойдамын. Келесі сабаққа үй тапсырмасы беріледі. Жаңағы берілген математикалық функцияларды C# тіліне аударып жазып келіңіздер. Бүгінгі сабағымыз осымен аяқталды. Сау болыңыздар!